Кентауда инфрақұрылым мәселелері оң шешімін тауып келеді. Сәуір айының басында ғана берілген көгілдір отынға 120 тұрғын үй қосылып үлгерді. Ақжағалылардың айтуынша, бұл бір апта ішінде жасалынған жұмыстар. Жоспар бойынша жыл соңына дейін қаланың 30% қосылады деп күтіліп отыр. Кентаудағы оң өзгерістер тұрғындардың түйткілді мәселелерінің шешілуіне септігін тигізуде. Бұған дейін қыста көмір жағып келген қала жұртшылығының көгілдір отынға қосылуы қарқын алуда. Мәселен, Хантаға ауылдық округінде табиғи отынның ішкі жүйелері 2019 жылы жүргізілген. Дегенмен жобада газ жеткізу құбыры қарастырылмапты. Қазіргі таңда аталған мәселені шешу үшін жобалық сметалық құжаттар дайындалып, мемлекеттік сараптамаға кіргізілген. Бір ай көлемінде қаралатын сараптама қорытындысынан соң тиісті қаржы бөлініп, құрылыс жұмыстары басталады екен. Одан бөлек Қарнақ, Құшата, Байылдыр елді мекендеріне жобалық сметалық құжаттама әзірленген, жеткізуші газ құбырлары әзірленген, алайда қаржы болмауына байланысты, қаржы жетіспеушілігіне байланысты бүгінгі таңда әлі қаржыландырылмай отыр. Облыстық бюджетке, республикалық бюджетке бюджеттік өтінімдер ұсынылды. Енді қалай қаржы бөлінеді, соған байланысты құрылыс жұмыстары жүргізіледі. Бұдан өзге қаладағы 4 ауылдық округі де толығымен таза сумен қамтылған. Алайда Ащысай ауылының тұрғындарына судың дебеті төмендігіне байланысты тек 12 сағат қана қол жетімді екен. Бүгінде ауызсу мәселесі күн тәртібінен түспей келеді. Қала әкімінің тапсырмасына сәйкес сметалық құжаттары әзірленуде. Тиісті сараптамадан соң су көзі анықталып, ауыл жұртшылығын 24 сағат бойы таза ауызсумен қамту жоспарлануда. Әкім тапсырмасына сәйкес біз қазір сметалық құжаттамалар әзірлеп, су көзін анықтап, сол су өзінен жаңағы Ащысай ауылына шейін жеткізу құбырын салып, суды 24 сағатқа жеткіземіз Ащысай ауылын. Одан бөлек бізде Қарнақ ауылдық округінде Шаштөбе елді мекені бар, сол жерде біраз мәселелер көтерілген судың жетіспеушілігі бойынша. Енді оны бізде су беруші мекеме Ащысай су мемлекеттік коммуналдық кәсіпорны өз есебінен, өзінің күшімен жұмыстарын атқарып, қазіргі таңда толық қамды сумен қамтылуда. Қаланың ішінде сумен толық қамтылған тұрғындар. Енді кейбір кездерде су жетіспей қалу фактілері анықталған жағдайда оған жаңа мамандар өздері барып анықтап, бұл жерде прорыв болуы мүмкін, жаңағы құбыр жарылуы мүмкін, және басқа да әртүрлі факторлар бар ғой. Соларды қалпына келтіру жұмыстарын жүргізуде, үнемі ол бақылауда. Қалада 68% жол қанағаттанарлық және жақсы деңгейде. Ал қалған жолдар бойынша жоспарлы жұмыстар атқарылуда екен. Мәселен, өткен жылы 24 көшеге асфальт төселсе, биыл 29 көшеге жөндеу жұмыстары жүргізіледі деп күтілуде. Ақжағалылардың айтуынша, осындай қарқынмен жоспар бойынша 2025 жылға дейін 69 көшеге сапалы жол төселіп, толығымен қала жолдарын жақсы деген деңгейге көтеру басты жоспары екен. Мердігер мекемемен біз келісімсөздер жүргізу арқасында келесі жылғы атқарылатын жұмыстарды биыл атқарамыз деп сонда уәде беріп отыр мердігерлер. Енді сонда біз 2 жылда 29 және келесі жылда 18 көше асфальтталады. Негізгі ауылдар арасындағы жолдар бізде Ащысайға баратын жол және Қарнақ ауылына баратын жол облыстық маңызы бар жолдар. Оған облыстық басқарма және оңтүстік жолдары деген мекемесі бар басқарманың, солар жауап береді. Жауапты өзіміздің жаңағы Хантаға және Байылдырға біздің аудандық маңызы бар жолдар, оларды біз күтіп ұстау жұмыстарын, жөндеу жұмыстарын өзіміздің есебімізден жүргіземіз. Ол жолдар қазіргі таңда қанағаттанарлық жағдайда. Одан бөлек Хантаға ауылынан ары қарай жаңағы өзіңіз айтып өткендей тауға дейін жаңағы Қаратау қорығына дейін былтыр 8 шақырым жол жөнделді, асфальтталды. Енді кішкене ауылдың ішінде бір 300 метрдей жері қалып кетті. Былтыр мердігер мекеме мен өзінің жаңағыдай арада субподрядчик, сол арасында сот процесі жүріп, сол себеп тоқтап қалды. Биыл жұмыстар толық аяқталды. Көгалдандыру мәселесінде былтыр 11 тұрғын үй маңына абаттандыру жұмыстары жүргізілген. Балалар және спорттық алаңшалар салынып, аулада қажетті қоқыс жәшіктері қойылған. Сондай-ақ 11-ге жуық заманауи бағдаршам көше бойына орнатылыпты. Одан бөлек 2022 жылы 33 аула абаттандыру жоспарда екен. Айта кетсек, жұмыстар мемлекеттік және жекеменшік әріптестігі негізінде жасалмақ. Қазіргі таңда тиісті құжаттар рәсімделіп, қажетті қаражат бөлінуде екен. Былтыр 11 светофор орнатылды жаңадан. Заманауи талаптарға сәйкес келетін, өзінің жаңағыдай және қажетті талаптардың бәрі сақталған.
Одан бөлек жолақтар сүз жұмыстары жүргізілді. Биыл да өздеріңіз жаңа қалада жүріп өтсеңіз көріп отқан шығарсыздар. Кеше Наурыз айының аяғы, сәуір айының басында бүкіл қалада, қала бойынша негізгі көшелерінде жолақтар сызылып, жаяу жүргіншілер жолдары, жаңағыдай білім беру мекемелерінің алдында жаяу жүргіншілер жолдары сызылды. Биыл айта өтетін жағдай тағы да бізде жасыл қала коммуналдық мемлекеттік мекемесі құрылды. Осы наурыз айының басында өзінің штатын биыл наурыз айында штатқа адамдарды қабылдап абаттандыру, көгалдандыру жұмыстарын осы мекеме атқаратын болады. Ағаш егу, гүл егу, ағаштарды қарау, қырқу және парктер мен скверлерді күтіп ұстау. Сосын бізде Кентау қаласына кіріп жатқан кезде өздеріңіз байқасаңыздар, жолдың жиегінде жасыл желек отырғызылған. Сол жасыл желекті күтіп ұстау жұмыстары, қосымша оларға ағаш егу жұмыстары, суғару жұмыстары және тағы басқа көптеген жұмыстарды осы мекеме атқаратын болады. Тазалыққа келетін болсақ, тазалық жұмыстары бізде Интека жауапкершілігі шектеулі серіктестігі ГЧП жобасы аясында жұмыстар орындауда. Биыл үшінші жыл жұмыс атқарылуда. Одан бөлек бізде қоғамдық жұмысшылар бар. Қоғамдық жұмысшылар атсалысуда тазалыққа, жаңағы ауылдардың ішін, қаланың шеткі аумақтарын. Қазіргі таңда мысалға айтсақ, Шанхай мөлтек аудан сол жерде қазір жұмыс атқаруда бірнеше күннен бері. Енді тазалық жұмыстары өте қазіргі таңда қарқынды жұмыс атқаруда тазалық бойынша. Нұрғанат Жарлықап, Рауан Амангелді, Айғақ қоғамдық телеарнасы.